Жұмыс орнымызды ауыстырмаймыз. Алматы облысы Талғар ауданды орталық ауруханасының ақ халаттылары бас дәрігердің шешіміне қарсы шықты. Өйткені медициналық мекеменің басшысы травматология бөлімін ауданнан ауылға көшіруді жоспарлаған. Алайда медицина мамандары Панфилов ауылына бармаймыз деп наразылықтарын білдіруде. Бірақ бас дәрігер талабын орындамаған қол астындағы қызметкерлерін қудалауға көшкен көрінеді. Оған қоса ақ халаттылар аяқ қолы сынып, түрлі жарақат алған аудан халқы медициналық көмексіз қала ма деп алаңдайды. Травматологтардың талабын тыңдап қайтқан тілшіміз толықтырып айтып берсін. Талғардың травматологтары мен медбикелері барлық жұмысын тоқтатып, талабын айтуға жиналды. Травматология бөлімі аудан орталығынан Панфилов ауылына көшіріледі деген хабар ақ халаттылардың наразылығын туғызған. 60-тан астам медицина маманы бас дәрігердің бұл шешімі ақылға қонымсыз деп күйінеді. Бізді Табақ совхозға көшірейін деп отыр, шақтан зарплатамыз аз 120 мың. Если ол жаққа барып келетін болсақ, жолымызға ғана кетеді ақшаның бәрі. Сол үшін енді осы жерде қалғымыз келеді. Бәрі Талғарда тұрады, Талғарда нетеді. Бәрі осы жерде, бізде бәріміз осы жерде тұрамыз. Талғар ауданында шамамен 200 мыңға жуық адам тұрады. Орталық ауруханаға күн сайын аяқ қолы сынып, түрлі жарақат алатын кемі 50 адам медициналық көмекке жүгінеді екен. Жол апатына жапа шеккендерге де осы жерде ота жасалады. Алайда медициналық мекеменің басшысы көшпесеңдер қызметтеріңнен айырыласыңдар деп қоқан-лоқы көрсетті дейді дәрігерлер. Халық қиналады ғой, біз тұрғындарды ойлап тұрмыз. Ал бас дәрігер қарсы шықсаңдар қуып шығамын деді. Түнде қоңырау шалып қорқытты. Осыған дейін ұжымның 80% жұмыстан шығарып үлгерді. Бұл жерде травматологияның орнына офтальмология бөлімін ашқысы келеді. Не екенін түсіндірмейді. Біз баратын ауылда бар жоғы 10 мың адам бар. Бас дәрігер қарамағында қызметкерлерін дүрлікпеуге шақырды. Өйткені түбегейлі шешім әлі қабылданбағанын жеткізді. Бұл бастаманың көтерілуіне жол апатының жиілеуі себеп болды. Яғни Құлжа тас жолында апатқа ұшырап, ауыр жарақат алғандарды ауданнан гөрі трасса бойындағы ауылға апару әлдеқайда тиімді дейді аурухана басшысы. Біздер тәпім учредительный компанияда әлі полный решение қабылдаған жоқпыз ол туралы. Неғып ондай бізде ой болды травматология сояққа ауыстыруға. Өздеріңізді білесіздер, ең үлкен жол Кульжинский трасса, республиканского значения трасса. Көп авариялар, көп травмалар сол жерде болады. Ешқандай приказ шыққан жоқ. Оның барлығында мен жалғыз өзім қабылдамаймын ондай решениені. Дәрігерлер бармаймыз деп шулаған Панфилов ауылдық ауруханасында күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Елді мекендегі медициналық мекемеде эндокринология мен офтальмология бөлімдерін ашу жоспарланған. Ал травматологияны ауыстыру мәселесі әлі талқылануда. Сымбат Ғалымбекұлы, Қайрат Зиябеков, КТК, Алматы облысы.